Жасы 80-нің сеңгірінен асқан мына ақсақал осы суреттердің авторы. Оның айтуынша ол ата ізін қуған. Туындыларында Алматының және өзге де көрікті аймақтардың әр кезеңі ерекше көрініс береді. Яғни 20-30 жылдар кеңестік кезең мен қазіргі шақ керемет үйлесім тапқан. Мұның өзіндік себебі де бар. За это время, за 100 лет. Бір ғасыр аралығында түстер палитрасы барынша өзгерді. Алдымен ақ-қара түсті, одан кейін сепия және қазіргі түрлі түстіге ауысты. Яғни уақытта үш түсте көрсеткім келді. Мұнда тек менің суреттерім ғана емес, атамның, әкемнің де суреттері қойылған. Сірә маған осы дарын әкелерінен дарыған болуы керек. Фотографтың айтуынша, жаһандану заманында техника қарқынды дамыған. Дегенмен қазіргі кезде суреттер сәтті шыға бермейді. Себебі өз ісіне жауапкершілікпен қарайтын суретшілер аз. Ал Олег Йонгтың суреттері өзгеден ерек көрінеді. Сегодня в галерее очень необычная выставка. Бүгін галереяда өзгелердікіне ұқсамайтын туындылар қойылды. Олег Ионовтың мерейтойлық туындылары. Олар көрермендердің қызығушылығын оятты, өйткені мұнда қаланың әсем суреттері көрініс тапқан. Сонымен қатар фотографтың әкесінің туындылары бар. Ал бұл дегеніміз ескі Алматының суреттері. Қазір суретшінің қоржында 60-тан астам туынды бар. Олардың басым бөлігі Алматыға арналған. Себебі Алматы ол үшін ерекше ыстық көрінеді. Еске сала кетейік, аталмыш көрме шілде айының 17-сі күні Вернисаж камералық галереясында жұмыс істей бастаған. Келемдеушілерге есік ашық. Көрме тамыздың 5-іне дейін жалғаспақ.